Қадырбайда үлкен мезділік, кеңдік бар, өзімшіл емес. Мақтан көйлеген шыға шаппай емес. Сонсы және жалғыз Қадырбайдың өзінде емес. Осы кәрі ақын есін алып отырған садақта, шүмекте, барласта да бар сияқты. Қадырбай өсиеттерінің түбіне бойласаң, ақындық дарыған күш, үлкен қасиетті жақсы ақыннан қалған айшықты сөз тегінде заманның қасіретін айтады екен. Көргені мен естігеніне көз салып, көп ойлап кеп топшылағанда, Қадырбай осыны түйіпті. Сол сарынның бәріне кейде ақырын жатып құлақ салып айтпасам, бір жерге бір жер ұласып, қосылып жатады екен өзі. Көкекесті күйін тыңда, күңкіренген жырын тыңдашы. Абай, сен кешелер бір орынды сөз айттың балам. Осы елдің өткенінің бәрі де тегінде өзі кешкен өміріне сүйсіне алмай кеткен екен. Көп сарынның ішінде басымдап, өктем келіп жататын бір сарын бар. Сонсы қуаныш пен шат жадыман мәресері емес-ау. Көптен көрінше заман уайымы заман дертау. Арыдағы арманын айт. Кешегі осы елде болып өткен мамырдың жұтын айт. Бұл туралы да осы күні көп ақын зар төгет. Бәрі де шат болған елді аз көреді. Шаңырағы күйреп жатқан күйзеулікті айтады ғой. Сол тек айтылып жатқан жоқ. Сен айтқандай панасыз, айласыз болғандықтан туып жатыр. Жалын атқан көптің дерті айтқызып жатыр ғой деп, Қадырбай бір үлкен түйін түйді. Содан кейін әңгімелерде Абай мен екеуі жас кәрі демей, аса жақсы ұғысып кетті. Арғы бергіден тағы да көп сөздерді сұрастырып кеп, Абай Қадырбайды енді анық таныды. Сонау бір жас күндерінде Абайдың аса жақсы көрген ақыны барлас еді. Беріде шөжені білді, балтаны көрді. Қазір бірнеше күннен бергі әңгімелер тұсында Абай Қадырбайды солармен көп салыстыратын. Ойы дана, мінезі майда, жолы даңғыл қарт, ақын Абайдың бұрын көрген ақындардан кейде ұқсап, кейде ұқсамай кететін сияқты. Енді кебекшегенде солардың бәрі мен Қадырбайдың шындап барып, тереңдеп тусып жатқанын ұқты. Өз халқының ішінде өзгеше бір ғазиз, жақсы жандар осылар сияқты. Жаңа Қадырбай айтқанда, арғыдан бері қарай терсе, елдің үлкен арқалығы осылар сияқты. Бір сәтте мынау сұлу қартты Абай өзінің әкесіндей түсініп, іштей тағзым етіп, шындап тұрып бас иді. Жай әке емес, малыңды бақ, дәулетіңді асыр, ұрпағыңды өсір, өзгеге көктем бол, дейтін әке емес, ой сананың әкесі. Тағылым мен таза жолға бастайтын әке сияқты. Абай Қадырбайға алғыс айтты. Ұстаз алдынан алмаған азық алғанын айтты. Бірнеше күн осылай келелі кеңеспен өткен еді. Абай бұл уақытта Қадырбай қасынан екелі айырылған жоқ. Бірақ енді дәл Абайдың өзі болмаса, Асылбек пен Ерболдар және әсіресе Қуандық қарашаштар да басқа ермегіздей бастаған. Олар отауға барайық, азырақ сауық құрып көңіл сергітейік дескен. Қадырбай өзі де жастарды өз мәжілісінен азат етуді ойлаған екен. Төртінші күн кешке жақын қолына домбыра алып отырып, «Шырақтарым, сендермен сөйлесіп өзімде сергіп қалдым. Бірақ біз от орнына шөгіп қалған қарт бурадай болдық. Қанша айналып қармансақ та, кәрі жеңнің балуатқан гөй-гөйіндей күй басады. Сендер оған қашанғы мүлгей бересіндер. Тілегің, талабың алдыңда. Біздің ту болса жиырылып ойға түскен. Енді дөң басына да шыға алмайды. Сендерге ол жол емес қой. Өрлейтін өр, қиялайтын қияларың алдыңда. Соған бас, содан қайтпа. Үнемі уайым ойлама. Сауық та құр, шалқып қал. Көрмегеннің бәрін көр. Тек беттерің қайтпасын». Деп біраз отырды да, «Енді сауық құрыңдар. Мен сендерді аз сөзбен шығарып салайын» деп, домбырасын күңірентіп тартып жөнелді. Жастар тегіс телміре қарап, үн-түңдап қап еді. Аздан соң Қадырбай әндетіп кетті. Даусында бір аса кең тыныс бар екен. Боздаған нардай үлкен толқын шығады. Жас шағында бұл ақынның ірі әнші болғаны сезіліп тұр. Бүгінде сазында кешеден бері өз айтқан көкей көсті толғау бар, арман салқыны келеді. Жастарға қазіргі айтқан сөздері әзағаның тілек батасы сияқты. «Жақсы балам, асыл інім, адам бол, артыңа өнеге қалдыр. Қысылған қалқың, қаумалаған қарындасың,
Бауырыңнан пана табар бәйтерек болыңдар, деп сөйледі. Қоңыр кеште осындай саналы бір саз тартқан қарт ақынның әні де өзгеше болатын. Әсіресе қайырмасы басқа. Ол Қадырбайдың көп жылдан бергі тауып алған аумас, айнымас қайырмасы. Күңірене толқып, нақыстап кеп андасанда елім, елім, елім ай, елім деп қайырады. Абай осы қайырмадан қатты әсер алды. Барлық үлкен тұлғалы Қадырбай сол бір қайырмадан танылғандай. Өзінің асыл жүрегін анық ашқандай. Қасиетті ата, халық атасы боп биіктеп шығып шарықтай түсті. Абайдың жүрегі алғысқа толы. Қарт ағаның әні тоқтағанда, жас жігіт сұп-сұр боп қатты толқынып қалды. Осы халінен айыға алмай Қадырбайдың жүзіне қадалып қапты. Тамағына лықсып кеп тұрған шер толқыны бар. Абайдың қатты өзгерген жайын Қуандық байқап отыр екен. Әкесінің домбырасын ептеп суыстып алды да, шығарып салар әніңіз сауық құр деп тұрған жоқ. Тағы да сарыла түстеді ғой әке. Дәл бұл жолы сол тіліңді алмаспыз, біз енді ойын ойнаймыз, білдің бе деп күліп жіберді. Осы мінезі үй ішін тегіс көңілдендіріп сергітіп әкетті. Абай да Қуандықтың соншалық сергек, ерке күлкісіне таң қалды. Шаттық пен сауықтың жаны да, сөнбе шырағы да дәл осы еркін сұлу жас қыз сияқты. Дәл осы сәтте, осы күңгірт кеште Қуандық Абайға үлкен бір қуат, екпін суретін көрсеткендей болды. Мынандай жанның маңында күңгірт кеште жабық көңілде болмау керек. Оның аты үлкен үміт. Әрі сұлу, әрі сенімді, мықты үміт. Оның бас ер күші жоқ. Отауға барған соң қонақтар қасына көп қыз келіншек пен жас жігіттер жиылды. Ойын сауық аса қызу боп басталып, таң аппақ атқанша солғындаған жоқ. Бұл түнде ұзақ әсем ән де шырқалды. Орамал тастау, хан жақсы ма, мыршым, белбеу соқ, ләппай тутәлә сияқты күлдіргі ойындар да тегіс ойналды. Әр ойынның арасында қыздар мен жігіттердің кезек шырқаған айтыстары, ән жарыстары да көп. Сыбан ойыншы, сауықшы ел болатын. Әсіресе осы ауыл Қадырбайдың әкесі Ақтайлық заманынан бері қарайық айтыс пен әннің қан базары. Кішкентай күнінен бері сол қалың думан ортасында өскен Қуандық мынадай ойын қызықтың жан есепті. Өзіне серік дос қыздары да көп. Сыбан мен Найманның ескіден келе жатқан әдеті қыздарын жастай ұзатпайтын. Сыбан қызындай үйде қартайтамысың деген сөз өзге көршілес елдерге мәтел сияқты болған. Қадырбай ауылында мына отауда сонда жетіп отырған жас 30-ға тақап қалған қыздар біреу екеу емес, әлденешеу. Соның бәрі шетінен қалжың қой, ашық, ойын сауыққа жаны құмар, шетінен әнші, өлеңші болып шықты. Бар жиынды бастап отырған Қуандықтың өзі. Оның тамаша күлкісі әрдайым сыңғырлап шығып, күйдей созылып, жұрттың бәрін еліктіріп отыр. Қуандық ойын үстінде жігіттерді аямайды. Мәз болып күліп отырып, қызара түсіп, қатты жазалайды. Өзіне жаза тартатын жер келсе де саспайды. Күлкісіне жазбай, міз бақпай отырып, бар жазаны оп-оңай көтеріп кетеді. Осы кеште Абай мен Қуандық қатар отырып, әзілмен, әнмен, айтыспен де көп жарысты. Ең алғашқы айтысты Қуандық өзі бастаған. Арнап сөйлеген кісісі Абай. Бұрын айтысқа көп салынбаған Абай әуелі ән жағына салмақ салып, сөздерін ойланыңқырап, бөгеліңкіреп айтып отыр. Сыбан ішіне арқаның көп сұлу әндері жайылмаған екен. Абай оларды айтумен және ырғақ нақысын жақсы жеткізумен Қуандық әнін баса берді. Алғашқы бір қағысулары осымен өтіп, ойын арасында айтысқа тағы оралып келгенде Қуандық ән айтпай термеге түсті. Айтыстың әні емес, сөзін сарапқа салайық дегені. Абайдың құлақ күйі сияқты бір жеңіл, жортпа термесі болатын, ол да соған түсіп, енді Қуандықтың өзіндей жылдам шығармаға ауысты. Барған сайын Абай бойын кең салып, шешен айтуға, шапшаң айтуға оңай төселіп барады. Ендігі айтысты өзі де тілегендей, бойына екпінді сергек бір жалын біткендей болды. Бірінің сөзін бірі жанып салып, екі жастың анық шабытқа шақырып отырды. Қуандықтың екі көзі күлімсіреп, ақша беті балбұл жанады. Жас жігітпен өз жарысын рахат деп білген тәрізді. Бұл жастардың айтыс сөздері сыпайы қалжыңмен бір-бірін мақтау. Жігіт сол әзіл құрмет арасына махаббат, ғашық от деген сияқты жайларды араластырып, тұспалдай береді. Қыз болса сыпайы құда, сый азамат, келген сапарыңды құрмет етем, затың жақсы, өзің жақсы, әншейін бір әлдекім емессің. Екеумізге де жарастығы сыпайы сыйластық деп бейнелейді.
көп көзінше ашық айтысқан әзіл құрметтері осы. Бірақ жай отырып, ақырын сөйлескенде, сұлу қыз бен мәнді жігіт осы кеште көбірек ұғысып еді. Оған басшы болған қуандық. Жұрттың дырду-думаны молайып, бір жерде ән шырқап, бір жерде күлкі тартыс басымдап, керіс боп жатқанда, қуандық абайға мойын бұрып, өлің байғыз көп орамға келе бермейді. Жұрт көзінше не дейін абай, көңілімнің айтпаған әнін әркіп қап еді. Шын сөйлесім, саған айтар сырым көп деген. Осы сөзінің өзінде күліп отырып, жұрт көзінше сезікті етпей айтты. Ашық сөйліп, батым келіп, абайға өзгеше көңіл бөлетін білдірген. Екеуінің іштей ұғысулары бұл кеш емес, алдыңғы күндерді ақ мәлім сияқты еді. Абай қуандықтың ақ саусақтарын қатты қысып отырып, екі бірдей жүректің жан тамырлары бір соққанын сезді. Екеуміздің жүрегіміз бір соғадау, көремісің? Айтқанына қуандым. Мен де өзіңдей көр, деп қалды. Осыдан соң бұлардың әрбір күлкісі, әзіл сөздері, қабақ қимылдары барлығы да сондайлық бір тәттілік, қуаныш белгісін көрсетіп отырды. Ойынды сылтау етіп бір рет сүйіскенде, бұлардың жүздері де шын ләззаттан белгі беріп, бір-біріне ып-ыстық боп тиісті. Осы түннің қылаңдап атқан таңында, қонақтар тарай бастаған шақта, қуандық абайды шетке үйге қарай жөнелтті. Жұрттың бәрін таратып, жайғастырып болған соң, сол үйге өзі келген еді. Шеткі үй оңаша екен. Ішінде бір ғана төсек бар. Иесі қартаң әйел ерте тұрып кеткен сияқты. Екі жас ыстық құмарлықпен жалындап табысты. Тығыз жерде тар уақытта кездескендіктен екеуі үнсіз еді. Қалтықсыз келіп, іркілмей қосылған құшақтары бұларды сол үнсіз жым-жырт толқын ішіне лезде тартып әкетті. Абайға қуандық оңаша кездескеннен көрі жұрт көзінше көп ұнайды. Оқшау жерде қуандықтың ашықтығы әлде қандай кекселік сияқтанып, жігіт жүрегіне қатан тиеді. Қуандықтың керей ішінде қайын жұрты бар. Күйеуі бірнеше рет келіп кеткен екен. Өзінің бұрын алған қатыны бар. Қуандық соған тоқал боп бармақ. Қайындап келген кездерінде қалындық оны сүйе алмады. Әр қашан салқын қалатын. Сол мұндарын абайға сөйлеп кеп, сұлу қыз өзгеші бір тілек ойлағанын айтып еді. Абай жауап айтпай ойға түсті. Бірнеше баланың анасы болған ділде бар. Рас, қуандық абайдың теңі. Тәрбиесімен, өнерімен, ақыл парасатымен де өзгеше жан, сөз жоқ. Әлі күнге өз өмірінде кездескен әйелдердің ішінде абайдың өнерлі, сұлу, қайратты қыз көргені осы. Бірақ Қадырбайдың ренішінен атап өту, ділдәнің балаларын ұмыту оңай істер емес. Осының бәрінің үстіне қуандықты ақылы сүйсе де жүрегі оншалық бой тартпайды. Осы күндердің өзінде де абайдың көңілінен тоғжан ұмытылған жоқ. Қайта мынандай шешен, ашық, атақты қуандықпен тайталасқандай боп, көз алдына шын сүйгені елестей береді.
Абайға ол әкелген ғашықтық, ол ұсынған жүрек, ол берген нәзік ләззат бұл дүниеде қайта оралып келместей. Оны мен тең жаны тумастай, табылмастай еді.